Ал ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев аккредиттеуге байланысты журналистердің наразылығына жауап берді. Республикалық арналардың біріне арнайы сұхбат берген ол ешқандай ереже қатаңдатылмайтынын айтты. Ол ережелер керек десеңіз 2013 жылы қабылданып қойған болатын. Аккредиттеу бойынша біз екі пункт қана қостық. Оның бірі аккредиттеуші ұйымның ішкі тәртібін сақтау бойынша тілшінің қағаз жүзінде келісім беруі. Менің ойымша бұл ойлы әрі жалпы қабылданған тәжірибе. Сіз музей немесе кітапханаға барсаңыз, онда сақталуы тиіс белгілі бір ережелер бар. Мемлекеттік органдармен де жағдай солай. Әрбір мемлекеттік органның өзіндік регламенті бар. Осы регламентті орындаудың ешқандай күрделілігі жоқ. Айта кетейін, министрлік ұсынып отырған өзгерістерге сәйкес журналистің белгілі шараға қатысу үшін мекеменің ақпарат тарату үшін алған рұқсат қағазы, тілшінің жеке бас төлқұжаты, бас редакторының өтініші, баратын журналистің рұқсаты ұсынылуы тиіс. Ал егер өтінішті редакцияның бас директоры емес, өзге қызметкері жасаса, сәйкесінше басшының сенімхаты көрсетілуі тиіс. Мұндай талап еркін ақпарат алуға, таратуға тіпті мемлекеттік не жекеменшік мекемелерге кіруге үлкен кедергі болатыны анық. Дәл осы мәселені талқылау үшін Алматыдағы студиямызға Қазақстан журналистер одағының төрағасы Сейтқазы Матаев мырзаны шақырдық. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, рахмет. Енді әдеттегідей алғашқы сауал. Кешелі бері тілшілердің жұмысына шектеу енгізу мәселесі қоғамда қызу талқыланып жатыр. Министрліктің жаңа талабына қатысты сіздің ойыңыз қандай? Енді біріншіден бұл журналистердің құқығына тиеді, екіншіден ойлаймын, біздің жұмысымызды шеттетіп отыр. Абаев мырза, жалпы қарағанда бұрын бұндай жағдай бізде болған жоқ. Содан кейін енді кейін кезде міне әлеуметтік желі деген Қазақстанда дамып отыр ғой. Содан кейін блогерлардың жұмыстары да мына баспасөз мәслихатына одар кіре алмайды. Сонда мен ойлаймын, одарға айтады, сіздерде мына басшылармен, редакцияның басшысымен бір қағаз керек, келісім шарт керек дейді. Енді блогерлер одар редакцияда жұмыс істемейді ғой. Сонда өткенде де мен айтып кеттім, мына қайдан бұл құжатты алады? Ол жоқ. Екіншіден, ол шеттету деген, мына ұнамайтын журналистерді баспасөз мәслихатына кіргізбейді. Айтады, орын жоқ дейді. Сондай жағдай енді бұрында болды, қазір мына заңды орнына соны кіргізейін деп отыр. Ойлаймын, бұл мәселені алдымен бұны талқылау керек. Біз естідік, ақпарат министрінің несімен бұл талқылау 27 ақпанға дейін болады. Бірнеше күн қалды. Бізге ешкім айтқан жоқ. Маған звондап атыр журналистер. Аймақтардан звондап атыр. Бұл қалай болады? Жалпы қарағанда бұл орысша айтқанда не? Сужение информационного пространства дейді ғой. Бұл қазір сол болайын деп отыр. Жалпы енді осы мәселеге байланысты. Бұрында мына баспасөз мәслихатына. Жалпы осы мәселеге байланысты Қазақстан журналистер одағы тарапынан сіздер қандай да бір ұсыныс айтасыздар ма? Біз енді айтамыз, мына әділ сөз қорымен бірігіп, басқа мына журналистердің жұмыстарын жүргізетін ұйымдар бар ғой Қазақстанда. Біз осы келесі жұманың басында жиналып, біз өз пікірімізді айтамыз, соңғы көзқарасымызды айтамыз деп ойлап отырмыз. Жалпы аталмыш талап қаншалықты қазір қажет болып тұр бізге? Мен бұны түсінбеймін. Бұл жағдай аяқ астынан болады. Біз білмейміз. Осындай не қағаздар министрлік таратады, соңғы аз уақыт береді нетуге, талқылауға. Біз білген жоқпыз бұны. Аяқ астынан болатыны нәрсені, бұл енді журналистерге ғана емес, енді бұлай, біз қоғамның жұмысын істеп келе жатырмыз ғой. Бұлай қарағанда баспасөз мен биліктің арасында біз көпір боламыз. Сонда қоғам бұны да білу керек. Жалпы айтқанда бұл мәселені
бар журналистер ұйыммен ақылдасу керек. Жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермен, айта кетейін, студиямызға келіп сұрақтарға жауап берген Қазақстан журналистер одағының төрағасы Сейтқазы Матаев.